Қайырлы күн, қадірменді көрермен, назарларыңызға кезекті эксклюзивті сұхбатымызды ұсынамыз. Бүгінгі біздің мейманымыз ақштағы Дьюк университеті жанындағы бизнес мектебінің атқарушы директоры профессор Джон Филд. Hello, Джон. Джон Мырза, қош келдіңіз. Көздері жанып шыққандарына қарағанда семинарыңыз қатысқан жастардың көңілдерінен шыққан сияқты. Оның тақырыбы қандай еді? Well, thank you very much. It's very nice to be with you. The objective or the goal. Бұл семинардың мақсаты бизнес саласы мен осы Назарбаев университетіндегі көшбасшыларды жинап, идеяларын ортаға салу және Қазақстандағы кәсіпкерлік пен инновацияны талқылау болды. Қазақстан соңғы жылдары экономикада үлкен жетістіктерге жеткенін көріп жүрміз. Әсіресе бизнес саласындағы жетекшілердің ел экономикасын дамытуға күш салып жатқандары мені қуантты. Әрине, мұнда қиындықтар да бар. Ең бастысы, Қазақстан табиғи байлығы көп, аумағы өте үлкен мемлекет, бірақ халқы аз болғандықтан басқа нарықтардан сәл қалып қояды. Дегенмен біз бір орында тұрмаймыз, үнемі даму үстіндегі еліміз. Сондықтан біз үшін жылдам дамудың қандай жолдары лайықты деп ойлайсыз? Well, I think that Kazakhstan has made. Ең бастысы, мемлекет басқаларға еліктемей, өзіне лайықты жолын, стратегиясы мен бағытын тауып, мықты қырларын күшейтуі тиіс. Мен сіздер нақты осы бағытта даму керексіздер деп айта алмаймын, бірақ табиғи ресурстарды өндіруден технологияға бет бұрғандарыңыз өте жақсы идея. Назарбаев университетінде өте білікті ғалымдар бар. Солар түрлі мүмкіндіктерді қарастыра алады деп ойлаймын. Сіз өз тәжірибеңізде көбінесе жастармен жұмыс істейді екенсіз. Олардың бастаған кәсіптері сәтті жүзеге асу үшін сіздің беретін басты кеңесіңіз қандай? Негізі әр стартаптың сәтті болу мүмкіндігі бар, бірақ бастапқы кезде әрдайым қиындықтар болары анық. Семинарда біз жас кәсіпкерлерге көрсетілетін қолдау туралы, оларға табысты болудың жолдарын қарастырды. Олай болса, нақ Қазақстанда бизнестің алдында қандай кедергілер тұрады? Мұнда өз ісіңді ашу оңай емес, әрі қымбат екенін байқадым. Одан соң Қазақстанда басталған әр бизнес сәтсіздікке ұшырауы мүмкін деген қорқыныш бар деп естідім. Мұндай ой ешбір кәсіпкерде болмауы тиіс. Кәсіпкерлік көптеген сәтсіздіктен тұрады, бірақ оны жеңіл қабылдап, әрі қарай жүре беру керек. Ал қазақстандық бизнесмендер негізінен қандай қателіктер жібереді деп ойлайсыз? Мен мұндағы кәсіпкерлер басқа елдердегіден өзгеше қателіктер жібереді деп ойламаймын. Олардың қателеріне емес, жасалған жағдайға қарау керек. Кәсіпкерлер қажетті кеңесті ала ма, ресурстарға қолдары жете ме, жақсы идеялары болса, капитал қол жетімді ме, егер қаржысы болса, оны қорықпай жұмсай ала ма, қажет болса, нарыққа оңай ене ала ма. Осылайша біз қателіктің салдарын көруіміз керек. Ал сол кедергілерден өтудің Қазақстанға тән жолдары бар ма? Жұмыс үшін дайын жағдай, керекті орта бірден қалыптаспайды, оны қолдан жасау қажет. Сосын бизнесте қауымдастық болғаны маңызды. Кәсіпкерлер жалғыз немесе кішігірім командамен өсе алмайды. Оларға сол іспен айналысатын басқа адамдардың көмегі керек. Сондықтан бір-біріне көмектесіп, қолдау көрсететін қауымдастықтар құрған маңызды. Бүгінгі семинарда негізінен кәсіпкерлер емес, оларды қолдайтын қаржы саласының өкілдері болды. Олар Қазақстандағы бизнестің қиындықтарын суреттеп, өз пікірлерін ортаға салды. Менің тағы бір байқағаным, Қазақстанда адамдар ашық әрі алдарынан шыққан проблемаларды түсініп, оған дайын болады. Көп замай бұл елдің жаңа деңгейге шығатынына мен сенімдімін. Мемлекет тәуелсіз болғалы көп оң өзгерістер болды. Зәулім ағаш өсіру үшін алдымен дән егу керек екенін сіздердің биліктеріңіз біледі. Сіз көп мемлекетпен әріптестік орнатып жұмыс істегеніңізді білемін. Сол елдердегі бизнеске жасалатын жағдай, кәсіпті жүргізу бір-бірінен қалай ерекшеленеді? Мен көп елде жұмыс істедім. Өзімнің шыққан тегім норвегиялық, сондықтан Норвегияда көп рет болдым. Сондағы экономика мектебінде талай мәрте барып, сабақ өткізіп, кәсіпкерліктің жағдайын зерттедім. Жақында Берлиндегі Еуропалық менеджмент пен технология мектебінде болып семинарлар өткіздім. Сондықтан бүгінгі сабақта мен
Қазақстанды мұнайға тәуелді Норвегия мен саяси жағдайы және орталық билігі мықты Сингапурмен салыстырдым. Ұқсас елдерден қажет болса, кей жүйені көшіруге болады. Бірақ меніңше, Қазақстан өз бағытымен ғана жүруі тиіс деп ойлаймын. Өте тез қарыштап дамып кеткен Сингапурмен салыстырғаныңыз қуантып отыр. Бұл екі елдің қандай ортақ тұстары мен айырмашылықтары бар? Сіздерде жер көп, халық аз, оларда керісінше. Одан соң Сингапурда бизнестегі мамандар арасында жасампаздықты дамытуға тырысады, бірақ олар да құлдыраудан қорқады. Осы жөнінен ұқсастық бар. Ал билік бизнеске қандай қолдау көрсетуі тиіс? Экономикада инновация мен кәсіпкерлік жоспар бойынша жүзеге аспайды. Үкімет стартаперлерге бағыт көрсетіп, жағдай жасай алады. Бірақ ол идеяларды саралап, олар үшін шешім қабылдамауы тиіс. Менің ойымша, қазақстандықтар үкіметке көп сенетін сияқты. Кәсіпкерлер өз идеясын басынан аяғына дейін өзі жүзеге асыруы тиіс. Ал үкіметтің міндеті соған қолайлы жағдай жасау. Thank you very much, John. Осымен біздің сұхбатымыз соңына жетті. Естеріңізге сала кетейін, бізбен сұхбаттасқан Ақштағы Дюк университеті жандағы бизнес мектебінің атқарушы директоры профессор Джон Филд болатын. Келесі жүздескенше.